Қайырлы кеш, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Бақытгүл Қазиев. Бүгін көретіндеріңіз. Ұстаз жеңісі, мектеп мерейі, қаламыздағы мұғалімдер облыс әкімінің грантын иеленді. Білім ордасына 80 жыл мерейтойға орай ағылшын тілі кабинеті ашылды. Әскерилер тактикалық жаттығулар өткізді. Оған 600 әскери техника мен 2000 әскери қызметкер жұмылдырылған. Елбасының 5 әлеуметтік бастамасы мемлекеттің қазақстандық моделін айқындап берді. Бұл туралы мәжіліс депутаты Нұртай Сабильянов Шығыс Қазақстан облысының бірнеше аудандарында сайлаушылармен өткен кездесуінде түсіндірді. Қарапайым халықтың жағдайын жақсартуға арналған әлеуметтік бастаманың берері көп дейді депутат. Бағдарламаның әрбір бастамасы нақты талапты айқын міндетті жүктейді. Әсіресе әлеуметтің әлеуетін көтеруге бағыттаған 4-ші бастамасында бәсекеге қабілетті болудың жолы көрсетілген. Онда өзін-өзі еңбекпен қамтыған және жұмыссыз тұрғындардың арасында жаппай кәсіпкерлікті дамыту үшін жеңілдетілген шағын несие беру жайлы айтылған. Елбасымыздың 5 әлеуметтік бастамасының бірі бұл шағын несиені көбейту. Бұған байланысты 20 миллиард қосымша қаражат бөлінді. Өңірлерге қаражаттар қазір кезде аударылды. Аудандар, ауылдар бұл қаражатты алып, жаңағы жұмыс істеймін деген азаматтарға қазір кезде беріп жатыр. Яғни бұл ауылдық жерлерде кәсіпкерлікті дамытуға, жұмыс орындарын ашуға өз әсерін тигізіп жатыр. Қаламыздағы 7 ұстаз облыс әкімінің грантын иеленді. Бұл туралы білім саласы қызметкерлеріне арналған дәстүрлі тамыз кеңесінде айтылды. Сондай-ақ жиында ұстаздар Ыбырай Алтынсарин медальдарымен марапатталып, білім беру мұражайының ашылуына қатысты. Биылғы жиын 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы адам капиталы тақырып аясында өткізілді. Оған қала әкімі Ермак Сәлімов, облыстық білім басқармасының жетекшісі Сайрангүл Жұмаділова, білім беру саласының ардагерлері, мектеп директорлары мен мұғалімдер қатысты. Алдымызда жаңа талаптарға негізделген оқу жылы басталды. Қазақстан Республикасының президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында білімді бәрінен биік қоятын ұлт қана табысқа жетеді деп атап көрсетті. Сондықтан білім саласының негізгі мақсаты жас ұрпақты өз елін, жерін құрметтеуге, тарихын, мәдениетін білуге үйрету, білім арқылы бәсекеге қабілетті болу. Конференцияда білім бөлімінің басшысы Наталья Фисенко 2017-2018 оқу жылының қорытындысы мен алдағы оқу жылына арналған міндеттер жайлы баяндады. Енді әрбір мектепте пікірсайыс клубтары жұмыс істейтін болады. Қыркүйекте Қарағайлы шағын ауданында жаңа балабақша жұмысын бастайды. Сондай-ақ Шақтар ауданындағы балабақша қараша айында іске қосылады. Басқосу барысында цифрландыру, инклюзивті білім мен қамқоршы кеңестердің маңыздылығы талқыланды. Облысымызда 200-ден астам мұғалім тілдік пәндер бойынша тестілеуден өтті. Олардың ішінде үздік дегендері аймақ басшысының марапатына ие болды. Сонымен қатар жиында үздік білім мекемелері мен ұстаздар Ыбырай Алтынсарин медальдарымен марапатталып, қала әкімінің грамоталары табыс етілді. Бұл жүлде бізге мұғалім ретінде көп көмегін береді, өйткені бізді өзімізді жұмысымызға деген белсенділігімізді артып, сонымен қоса мотивациямыз көтеріп оқушылар сияқты көптеген бізге көмегі бар. Мен осы үздіктер ішіне ілінгеніме өте қуаныштымын. Конференция барысында білім беру мұражайы салтанатты түрде ашылды. Мұнда 19-шы ғасырдың ортасында жұмысын бастаған қала мектептерінің тарихы қамтылған. Мұражайда сирек кездесетін өткен ғасырда қолданылған заттар бар. Оларды мектеп ұжымдары мен білім беру саласының ардагерлері әкелген. Очень много школы нам помогли в этом плане. Бізге барлық мектептер көмектесті деп айтуға болады. Кезінде пионер, комсомол атрибутикасын «Важатай» журналы мен «Пионерская правда» газеттерінің бірнеше сандарын алып еді. Мұражайымыздың қоры әлі де толады деп ойлаймын. Ол үшін біз барлығымыз бірлесіп жұмыс істейміз. Кездесуде мектеп оқушыларының, мектепке дейінгі ұйымдардың тәрбиешілері мен мектеп ұстаздарының киім үлгісі көрсетілді. Айта кетерлігі, тамыз кеңесі үш тілде, яғни қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде өтті. Бақытгүл Қазиев, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы.
Хабарымызды жалғастырамыз. Ақшын корпорациясы мектеп табалдырығын тұңғыш аттайтын бірінші сынып оқушыларына қолдау көрсетті. Мектепке жол дәстүрлі республикалық акциясын назардан тыс қалдырмайтын корпорация президенті Марат Құрманбай бұл да белсенде атсалысуда. Ақшын корпорациясы жылда дәстүр бойынша қала мектептерімен қатар ауылдағы балаларға да көңіл бөлуде. Корпорация оқу құралдарын Алғабас, Қараөлен, Ақбұлақ, Айнабұлақ, Абралы ауылдық округтері мен Жоламан ауылындағы аудандағы мектеп оқушыларына дайындаған. Шара барысында сыйлықтар мектеп директорларына табысталды. Әлеуметтік көмек биыл бірінші сыныпқа баратын 74 бүлдіршінге көрсетілді. Бас қосуда білім ошақтарының өкілдері корпорация президентіне алғыс білдіріп, мектептердің жаңа оқу жылына дайындық барысымен таныстырды. Атап өтерлігі, Ақшын корпорациясының 25 жылдығына орай биыл қаламыздағы ірі сауда орталығының президенті 25 игі іс-шарасын қолға алған болатын. Оның аясында бүгінде бірқатар іс-шаралар жүзеге асырылуда. Биылғы жылы енді рухани жаңғыру бағдарламасы бар. Туған жерге тағзым, туған жерге туынды тіктейді. Әрбір мектепке, әрбір оққан балдар, бітіріп кеткен балдар көп жерде мектептеріне көмектесіп атыр ол деген өте қуанышты нәрсе. Сол сияқты мен де өзім оққан 5-ші мектепке рухани жаңғыру былай айтқанда кабинетін жасап атырмын. Бұйырса осы 40-те ашамыз деп отырмын. Жағдайы өте төмен отбасына арналған көмекті осы Ақшын корпорациясының президентінің атынан жылда алып келе жатырмыз. Көп рахметімізді айтамыз. Ауылда жерде елді мекенде әрине жағдайы төмен отбасылар көп. Олардың бәрі жұмыспен қамтамасыз етілмеген, азын аулақ малдарымен өмір сүріп атыр. Соның баратын балалары бір үйде 3-4 оқушысы бар. Бірінші 42 күні осы Ақшын президентінің атынан берілген осындай көмекті алып қуанып қалады балаларымыз. Ал Аягөз қаласындағы Кешірімхан Бостаев атындағы жалпы білім беретін мектепке 80 жыл толды. Тағылымды орданың мерейтойына орай лингафонды ағылшын тілі кабинеті ашылды. Шараға мектепте әр жылдары еңбек еткен ұстаздар мен түлектер, қала тұрғындары, мұғалімдер мен оқушылар қатысты. Белгілі мемлекет және қоғам қайраткер атындағы қара шаңырақ 80 жылда тереңде тағылымды тарихи жолдан өтіп, биік белестерді бағындырды. Ашаршылық жылдары халыққа баспана болса, соғыс жылдары госпиталь ретінде пайдалануға берілген. Бүгінде заман көшінен қалмай, білім беру саласында қалтқысыз қызмет етіп келеді. Жан жақтан келіп жатқан түлектерді ата кететін болсақ, екі академик бар, ол Маусымбаев пен Қалиев, одан басқа 287 профессор, 500-ге жуық ғылым докторлар, аспиранттар, магистранттар, осындай біздің мектебінің түлектері республикамыздың әр саласында қызмет етіп жүр. Ең басты біздің мақсатымыз ол білім сапасын арттыру. Мерейтойға жиналғандар туған жер бағдарламасы аясында күрделі жөндеуден өткен лингафонда ағылшын тілі кабинетінің ашылу салтанатына қатысты. Оны білім ордасына мектеп түлегі, парламент сенатының депутаты генерал-майор Нұржан Нұрланбекұлы Нұрсипатов сыйға тартты. Енді тек балалар оқу керек, жақсы азамат болып шығу керек. Өзінің біздің мемлекеттің болашағына жақсы жұмыс жасап, асқар бектерге сұрат деп ойлаймын осын класстан оқыған балалар. Мектеп түлектерінің бірі Бейсенбек Ұзақов білім ордасын 1966 жылы бітірген. Көп жылдар бойы ішкі істер саласында қызмет еткен полковник білім алған ордасының 80 жылдық мерейтойына Алматы қаласынан келген. Біздің заманымызда бұндай еді техникада, мынандай компьютер не дегенді біз білмейтін, ана тақта қара тақта тұрады, қара тақтаға бормен мұғалімдер жазып береді. Мектеп бітіргеніме 52 жыл болыпты. Содан бері бірінші рет келіп осы партаға 11 еске түсіріп отырмын балалық шағымды. Бүгінде Кешірімхан Бостаев атындағы білім ордасында 700-ден астам бала 2 ауысымда білім алуда. Заманауи технологиялармен жабдықталған мектепте барлық жағдай жасалған. Мақсатымыз өркениет көшіне ілесіп, бәсекеге қабілетті білімді ұрпақ тәрбиелеу дейді ұстаздар. Эльмира Жүсінбекқызы, Ернұр Қалелов, Семей, телеарнасы. Шығыс полигонында шығыс өңірлік әскери қолбасшылығының зымыран әскерлері мен артиллерия бөлімдерінің далалық жиындары мен тактикалық жаттығулары өтті. Оған Семей, Өскемен, Аягөз бен Шарал гарнизондарының әскери қызметкерлері қатысты. Оқу жаттығуға 600 әскери техника мен 2000 әскери қызметкер жұмылдырылған. Толығырақ тілші бейнематериалында.
Оқу жаттығу шараларының мақсаты жауынгерлер мен офицерлердің арнайы тапсырмаларды орындау барысындағы теориялық және тәжірибелік машықтарын тексеру. Себебі ұрыс жағдайында алға қойған мақсатқа жету барлық әскери бөлімдердің өзара іс-қимылына байланысты. Бұл ретте артиллерия мен зымыран әскерлерінің алатын орны ерекше. Нысанаға дәл тигізу үшін артиллеристер бірқатар математикалық есептеулерді орындап, зеңбіректің нысанаға дейінгі ұшу траекториясын есептеу керек. Бұдан кейін ақпаратты атыс орындарына жеткізулері тиіс. Цель 204. Х-36-900. Х-36-900. Наряд осколочный. Прицел 600. Уровень. Прицел 600. Уровень 29-98. Тактикалық жаттығу барысында шығыс өңірлік әскери қолбасшылығының артиллериялық батареялары дайындықтың үздік үлгісін көрсетіп, атыс жаттығулары бойынша жақсы нәтижеге қол жеткізді. Артиллериялық далалық жиында тактикалық және арнайы сабақтар өткізуде, жеке және топтық нормативтер қабылдауында батарея жеке құрамы өте жақсы көрсеткіштер көрсетуде. Артиллериялық жиында жақсы машықтанып, қаруды нысанаға дәлдеу бойынша тәжірибе жинақтадым. Шығыс өңірлік әскери қолбасшылығы артиллериялық бөлімшелерінің толықтай жеке құрамы ұрыс алаңына сай келетін далалық жағдайда бір ай болған. Жиын барысында жауынгерлер мен офицерлер, сондай-ақ келісім шарт бойынша қызмет етіп жүрген әскери қызметкерлер шеберліктерін шыңдап, өзара іс-қимылдарды нығайтуға мүмкіндік алды. Гүлназ Қаукен, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы. Жерлесіміз Айбек Нұғымаров Азияның абсолютті чемпионы атанды. Балуан елордамыз Астана қаласында өткен Азия чемпионатында барлық қарсыластарын шаң қаптырып, абсолютті салмақта чемпион болды. Күміс жүлде Моңғолия палуаны Серік Бердімұратқа бұйыртса, үздік үштікті тәжікстандық Дадохан Құрбаналиев қорытындылады. Онда 10-нан астам мемлекеттің балуандары бақ сынады. Жарыста ел намысын 9 балуан қорғаған болатын. Олардың көбі жүлделі орындардан көрінді. Медальдар саны бойынша жалпы командалық есепте қазақстандықтар топ жарды. Қоржынымызда 5 алтын, 1 күміс және 3 қола жүлде бар. Бүгінгі айтарымыз осы, жағымды жаңалықтар легінде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.